Давид аға, сіз бірінші қазақ тілінің маманысыз. Осы жалпы зерттеп жүрген салаңыз түрік халықтарындағы бақсылық өнер жайлы айта кетсеңіз. Мен осы көшпенді халықтардың рухани салт-дәстүрлерін көп зерттедім. Оның ішінде бақсылық өнері өте маңызды, өте қасиетті бір нәрсе. Ол енді кейбіреулер ислам дініне сәйкес келмейді, ислам діні тән емес нәрсе дейді. Мен солармен келіспеймін. Әрине бірінші кезекте аруақтармен тығыз байланысты. Бірақ аруақ деген сөз өзі ислам дінінде бар, рух деген сөздің көптік саны аруақ. Аруақтар енді былайша айтқанда, оларды Құдайдың құдіретімен қасиетті киелі адамдар болады ғой. Олар Құдайдың құдіретімен, Құдайдың қасиетін олардың бойына қонып, сондай адам болып қалады. Мысалы, қоңырағы адам, мысалға келтірсек, ол да сондай бір қасиетті киелі адам болады. Енді аруақтардың адам қайтыс болғаннан кейін рухы о дүниеге кетеді. Солардың рухтың арасында да қасиетті рухтар, қасиетті аруақтар болады. Ол қасиетті аруақтар Құдайдың құдіретімен адамдармен байланысып тұрады. Олар бірақ тегін адамдармен байланыспайды, оларды қасиет қонған адамдарға байланысады. Мысалы, қазақтар айтады, арқасы бар, арқалы адам. Арқалы адам деген ар жағында, арқасында аруақтар оны қолдап жүр. Енді ондай арқалы қасиетті адамдардың арасында бақсылар да бар, жырау, жыршылар да бар. Бақсыларды аруақтар жас кезінде, бала кезінде бастап таңдайды. Ол кезде балаға көрінеді, аруақтар көрінеді. Оны тағы бір арабша сөзімен аян деп айтады. Құдайдан келген аян. Бұл аянда аруақтар көрініп, кейде адам болып көрінеді, кейде бір жануар болып көрінеді. Басында жануар болып көрінген адамға айналады, әртүрлі аяндар болады. Сол аян арқылы ол жас балаға бір қасиет қона бастайды. Ол қасиет тағы түрлі болуы мүмкін. Кейбір адамдарға қонған қасиет бойынша олар жырларды айта бастайды, жырлайды, дастан айтады. Өтіп кеткен батырлардың аруағымен байланысып тұрады. Кейбір адамдар ондай әулиелермен байланысып тұрады. Әулиелер оларды адамдардың болашағын болжау, көріпкерлік береді. Болмаса оларды емдеуге шақырады. Сондай адамдар бақсылар болады. Енді бақсылық тағы немен тығыз байланыста, соққылықпен тығыз байланыста. Мұсылман діні осы Орта Азияға жеткенде сыр бойында көптеген соққылардың үлкен ірі әулиелері пайда болған. Дүниеге келген. Мысалы, біреу Арыстан Баба. Оны білесіңдер, оңтүстік Қазақстанда Отырар деген қалаға жақын жерде несі бар. Күмбезі бар. Соның шәкірті Ахмед Яссауи. Сондықтан Сырдария өзі бір
қасиетті дарияға айналады. Оның сыр бойындағы көптеген әулиелердің зираттарын табуға болады. Ол әулие кісілердің өздері қасиетті болғасын, әрине рухтары да, әруақтары да қасиетті. Және кейбір адамдарды таңдап алып, оға Құдайдың құдіретімен қасиетті қондырады. Сосын оларменен байланысып тұрады. Ол сұлтушылықты, тарикатты басып жүрген адамдардың нелері болады, өзінің ритуалдары болады. Ең бірінші ритуал зікір салу. Зікір салу, зікірдің екі түрі бар. Зікірдің бір үндемеген, үнсіз бір түрі бар. Өзің отырып, жасап, Құдайға сыйынып, Құдайдың атын Аллаху Акбар деп көп айтсаң, сол зікір саласың, бірақ үндемейді, отырасың.